осы ғұмырыма шейін бір ой менің жадымнан кетпей қойды. Кей кезде бір адамдарды жазықсыз жазғырып атқанда соған қалқа болмадым. Сол кезде орнынан атып тұрып, өзімнің жүрегімде қайнап тұрған сөзімді айтамадым. Мен осыған өкінемін. Қорғауым керек еді. Айтуым керек еді. Бірақ ол шындықты айтатын болсаң, өзіңе зиян тиеді. Әңгіме жазсақ та, новелла жазсақ та, повесть жазсақ та, оның ішінде шындықтың ізі жатпаса, оны ешкім оқымайды. Шындықты жазу өте жалпы қиын. Шындық деген нәрсе, ол көп жағдайда әлгі ұран емес, ол бір жасампаз дүние емес. Онда көп жатқан қатпарлы кемшіліктер, жылау мен сықтау, жағы әділетсіздіктер болады. Енді осын басын құрастырып, көркем дүние етіп, оқырманға берген кезінде, оқырман оны тебіреніп оқу керек. Ол жүрегінен шықпаса ешкім тебіренбейді ғой. Қоғамда алаңдататын нәрсе көп, айтып отырмын ғой. Сыбайлас жемқорлық қазір елең алады. Бармақ басты көз қыстылық, таныстық. Айтып отырмын ғой, көп деген жалған нәрселер, жағымпаздық орын алған. Бір адамды мақтаса, көкке көтеріп жібереді. Біз оны қандай адам екенін көріп отырмыз ғой, халықта көріп отыр. Ол кісі жақсы ма, жаман ба? Жалпы адамның жақсылығы халқына жасаған ісімен белгілі емес пе? Қаншама кедей отбасының балалары оқи алмайды. Өз-өзін көрсете алмайды. Мүмкіншіліктері жоқ. Баспанасыз қанша адам жүр? Ұлтымыздың санын көбейтуіміз керек. Оны қалай көбейтеміз? Көбейту үшін де ол жағдай туғызуымыз керек қой. 70-ші жылдары Чехословакия мен Польшаға барған кезінде сол кезде әрбір отбасының 3-4-тен бала жетіп жүргенін көріп таңғалған. Өйткені олар соғыстан кейін соғыста қалып қырылып кетті ғой. Соны орнына келтіру үшін сол кезде мемлекет оларға жәрдемақы берген екен. Балаларына жақсы жәрдемақы төлеген. Ал біз оны кейіннен ғана бастадық, қазір бастадық. Бірақ балалардың алып атқан жәрдемақысы қазір енді шынын айту керек, инфляция жиіп отыр ғой. Ол қанша берсе де соншалықты біздің қағазымыз, ақшамыз құнсызданып отыр. Соны айтатын біздің көсемдеріміз болу керек. Былайша айтқанда көп олар. Бірақ тыңдасаң айтып отырмын ғой, жалпы жылтыр сөз, көпірме сөз. Оның бәрі құлаққа қалай естіледі, өмірде қалай орындалады, оны ешкім шаруасы жоқ. Мен кейбірді ойлаймын, жоғары жақты адамдар төмен жақта халықтың жағдайын біле бермейді анық. Олар бөлек қоғам сияқты. Кейбір төменге жіберген құжаттарының орындалуын қарасаң, тіпті ойлайсың, мынау қалай жазылған, мынау қалай қабылданған құжат, мынау халыққа қалай болар екен. Жалпы біздің қазақ халқы өте сабырлы, шыдамды, бір басыңды етін халық енді. Сондай бір қасиет тұр. Не болса да көп іс қой, ой жарайды, ертең жақсы болады, ертең жақсы болады. Осы сенімнен Құдай бізді айырмасын, Алла Тағала халықты айырмасын. Оңтүстік Кореяға барып келген адамдар таң қалып келді. Өйткені кез келген жас қолтығына кітап қыстырып, әдеби кітап қыстырып жүріп, кез келген көшеде болсын, метрода болсын кітап оқып жүреді екен. А енді сол елдерде ғаламтор дамыған ғой, керемет. А біз бәрін ғаламторда бар дейміз, бар дейді де жастар. Ол кітап оқу деген адамның ойлау жүйесін дамытады. Адамның әлеміне бір жақсы сурет әкеледі. Адам кітап оқып отырып, сен өзің көз алдыңа келмеген дүниені елестетесің ғой, ол қалай болған, қалай тұрған. А біздің қазақ жастары кітап оқымайды. Бәрі емес әрине, газет оқымайды. Бәрін біздің сонда жастарымызды кім тәрбиелеп жатыр деген сұрақ туындайды. Армандары бар, бай болсам екен, жеке машинам болсам екен, жеке үйім болса екен. Енді елдің бәрі бай бола алмайды ғой, ол мүмкін емес. Сондықтан да барға қанағат деген сезімді
жастардың балаларын бойыны ұялату үшін бізге қанша жыл керек? Қаншалықты қалталы болсын, бай болсын, қаншалық қызмет атқар болсын, бәрбір ол өзін халықтан бек, халықты менсінбе бек санайтын адам тексіз деп ойлаймын. Жалпы халық болмаса, біз кімбіз? Біз халықтың арқасында жүрген адамдармыз. Біз сол қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан да сол қоғамдағы кемшіліктерді жөндеуге қабілеті бар, бірақ жөндегісі келмейтін бізде тексіз адамдар толып отыр. Ар-ождан мен намысқа орын бар ғой, бірақ көп жағдайда осындай қасиеттер аяқ асты болып отырды. Ұлттық салт-дәстүр болу керек бізде. Бірақ осы салт-дәстүрді кім ұстап жүр? Кім өзін өзі, қай жас өзін өзі тәрбиелеп жүр? Қай адам өзін өзі тәрбиелеп жүр? Бұл да үлкен мәселе ғой. Біз ат үсті қыламыз, дінімізді, тілімізді бағаламаймыз. Көп адамдар өздерінің азаматтық позиция дейді ғой. Азаматтық позициясын орындамайды. Немқұрайлық қой. Жарайды болса бола берсін, жарайды жүрсе жүре берсін. Бірақ осы немқұрайлық түбінде біздің түбімізге жете ме деп ойлаймыз. Бұл өмірдің басты қасиеті ол адал өмір сүру. Адалдық деп есептеймін. Адамдарды бекер жаңында жүрген адам жолдастарыңды, достарыңды, адамдарды бекер жазғырудан аулақ болу. Жас күнінен көп тұрмыстың қиындығын көрдім. Кезгеген нәрсеге қол жеткізу үшін талмай, шаршамай еңбек еттім. Жалпы өзім артық сый құрмет тоспаймын. Мадақ, мақтау мадақты онша көп жақтырмаймын. Шын мақтау деген ол көп көпірме сөзден тұрмайды. Ол бір ауыз сөйлемнен ғана тұрады. Көреалмаушылық, қызғаншақтық, аяқтан шалу, өсек айту болдырмайды. Қайда барсаң да алдыңнан бір әуетері бір кедергі шыға келеді. Кейбірде өзім туралы пікір десіп, өзім мен туралы айтып тұрған екеніне кейбірде таңғалып қалам. Менің ғана шаруам дөңгелесін, қалған елдің шаруасы тұра тұрсын деген адамдар өте көп. Жалпы бұл өмірде жас күніңнен өзің абыройыңды жоғалтпауың керек. Абырой деген ол сатып алатын нәрсе емес. Адамгершілік деген сатып алатын нәрсе емес. Барлығы адамгершілік, абырой, адалдық, жолдасыңа деген қарым-қатынас, достықты сатпау. Өмірде осындай қасиеттерді қатты қадір тұтамын.